Сәлем қыздар, сіздермен бүгін бір жасағаннан керемет болып, жұмсақ болып шығатын ажурный блинчиктерді жасап көрсететін боламын. Өте керемет шығады. Ал бисмиллах деп бастадық. Сүтімізді құйып аламыз. Сүтімізді құйып, 3 жұмыртқаны салып, жақсылап тұрып блинчиктің көмегімен араластырып аламыз. Көп араласқан сайын керемет болып шығады блинчиктеріміз. Одан кейін шекерімізді салып, шекеріміз ерігенше осылай отырып жақсылап араластырып аламыз. Сонымен ситадан өтілген ұнымызды салып, 2-3 бөлікке салып, және араластырып аламыз. Осылай керемет жан-жағын тазалап отырып араластырып аламыз. Мына жерде мен чайный ложкамен сода салдым. Содамызды салып, қайтадан ұн салып араластырамыз. Түйіршіктер қалып кетпеу керек, қыздар. Одан кейін қайнап тұрған суымызды алып келіп, осылай тез-тез араластыра отыра, оны да құйып аламыз. Ақырында мен сұйық майын құям. Сұйық майды жақсылап құйып араластырып, және көп араластырып аламыз. Бізде 1 келкі сұйықтық шығу керек блинчикке арналған. Осындай әдемі болып, түйіршігі жоқ, осындай әдемі сұйықтық шығады бізде. Табамызды қызып тұрған табаға сұйықтығымызды құйып, осылай әдемілеп құйып аламыз. Біздің блинчиктеріміз осылай тесік-тесік болып, әдемі болып піседі. Екі жағында бірдей қылып қызартып пісіріп аламыз. Қыздар, менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңыраушаны басып, лайк, комментария жазып кетіңіздер. Сіздермен болған Бибайша. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.